бізге қазір ғана қосылған қыз келіншектер болса, қазір Құралайдың құпиясы айдарында алдыңғы эфирлерде үлгермей қалған, жасай алмай қалған армандар картасын бүгін жалғастыратын боламыз. Менімен бірге болыңыздар, қолдарыңызға қаламсаптарыңыз бен дәптерлеріңізді, қойын дәптерлеріңізді алып, сызып жазып алсаңыздар болады. Себебі бұл деген өте керемет, ерекше, талай адамның тағдырын шешкен. Шынымен енді көптеген өмірдегі осы бір жамандықтарды жақсылыққа, негативті позитивқа аударған мықты карта, менің өмірімді өзгерткен карта. Сондықтан қазір сізге осының бәрін сызып көрсететін болам. Арнамызда бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір бізге телефон соққан бір керемет көрерменіміз бар екен. Қыздар айтып жатыр. Алло, сәлематсыз ба? Тыңдап тұрмыз. Алло, саламатсыз ба? Сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Айта беріңіз. Саламатсыз ба, Құралай ханым? Саламатсыз ба? Мынау бүгінгі тақырыбыңызға байланысты сіздің осы істеп жатқан ісіңіздің өте дұрыс екендігін дәлелдегім келіп тұр. Олай дейтін себебім, мен 1986 жылы қай кездер екен білесіздер ғой, коммунизмнің уақыты. Осы уақытта мен балмұздақ сатуды, болмаса балмұздақ жасап шығаруды армандаушы едім. Бірақ өзім ойлаймын, мен басым істей ма? Бұл деген коммунизм заманы, ал менің ойлап тұрған капитализм дәуірі. Ол қалай болады деп өзім ойлаймын, бірақ мен армандаймын, сосын көз алдыма елестетемін, мен өзімнің балмұздақ сатып тұрғанымды елестетемін, балмұздақ шығарып жатқанымды елестетемін. Өйткені анандай, бұл союздың кезінде білесіздер ғой, балмұздақта үлкен кезек тұрады. Сол кезекте тұрған кезде ойлап тұратын мен, мына қаншама кезек, осы кезектегі ақшалардың бәрі маған келсе, мен осы ақшалар арқылы жұмыс істеймін деп армандаушы едім. Бірақ өзім, мен басым істей ма, бұл қандай адаммын мен? Бұл деген болмайтын нәрсе ғой, бұл деген коммунизм уақыты, бізде деген бұндай система жоқ. Бұл кездегі система бәріміз біріміз үшін, біріміз бәріміз үшін ғана деген система, бірақ өзім үшін деген система жоқ. Сондықтан мен басым істемейтін шығар деп ойлайтын едім. Бірақ мен өзім 8 жыл мұғалімдікті оқыдым. 8 жыл оқып бітіргеннен кейін ақыры не керек? Сырттай да оқыдым, іштей да оқыдым. Ең соңында сөздің тоқетеріне келген кезде 1994 жылы мен мұғалімдіктен баламның босанғаннан кейін істеп кеттім, неге шықтым? Кезек демалысқа шықтым. Сонан кейін уже заманды білесіздер, аумалы төкпелі заманға ауысып кетті. Мен осы кезде тек мороженый сатуға, балмұздақ сатуға айналысып кеттім. Өзімнен өзім қалай болғанын білмеймін. Сонан кейін енді мен қазіргі уақытында, міне 22 жыл болды. 22 жыл бойы мен балмұздақ сатумен айналысудамын. Мен оборотым өте үлкен. Мен бүкіл үлкен қаланы балмұздақпен қамтамасыз етемін. Ал менің мына мұғалімдік 8 жыл оқыған мамандығым жөніне қалды. Ал мен мына басындағы кезіндегі система, кезіндегі ой сол орындалды. Армандар картасын жасадыңыз ба? Сіздің мұны айтып жатқан істеріңіздің, айтып жатқан әңгімелеріңіздің бәрін ойламасын жұрттар. Өтірік нәрсе деп, жоқ, сіздің мұны айтып жатқан дарттарыңыздың бәрі орындалады, армандар орындалады. Сондықтан да армандай білу керек, алдыңа мақсат қою білу керек. Соны айтқым келген. Көп рахмет, көп рахмет. Қолдануыңызға, осы өзіңіздің өміріңізден бізге алып, мысалды келтіріп, телефонға, байланысқа шыққаныңызға көп-көп рахмет. Ал енді құрметті қыз келіншектер, маған көп сұрақтар келіп түседі. Осы әлеуметтік желіге де, біздің парақшамызға неге біреулердің армандары тез орындалып жатады да, менікі орындалмай жатады деп бір қыздар жазады. Негізі арманның ең бастысы армандауда, ол бәріміз армандаймыз. Осы қаншама жер шарында қанша адам болса, барлығы да армандайды. Барлығы ертеңгі күннің бүгінгі күннен жақсырақ болғанын қалайды. Бірақ ең бастысы мына ниет екен. Адамның ниеті түзеу болса, адамның көңілі дұрыс болса, сол бірінші, ең бірінші кезекте сол деп ойлаймын. Себебі қазақта сөз бар, сүзеген сиырға Құдай мүйіз бермейді дейді. Сондықтан әрдайымда мына адамның мінезінің жақсылығы, мына психологтар эзотерика деген ілім бар, сол жерде айтып жатады, адамның өзінің жақсылығына қарай денесінен бір нұр шашылып тұрады дейді. Флюиды счастье дейді орыс айтқанда, мына бақыттың бір керемет нұрлары, бақыттың бір керемет бір сезімнің бір сәттері денеңізден бөлініп тұрған кезде армандарды жақындата береді екен. Сондықтан әрдайым менің мінезім осындай қатып қалған, болды, мен өзгермеймін, мені осылай адамдар қабылдасын деп емес,
мүмкін былай істеп көрермін, мүмкін басқаша бүгін көзқараспен өмірге қарап көрейін, қалай болар екен деген сияқты өзіңізге әрдайым сұрақ қойып, өзіңіздің бір ниетіңіздің түзелуіне, көңіліңіздің жайлануына себебі мына жасаруда, әдемі болуда, бақытты болуда, денсаулықта, махаббатта барлығы адамның өзіне байланысты, адамның өзінің ниетіне байланысты. Ниетіміз әр қашан дұрыс болсын, түзу болсын. Енді мен бүгінгі көп сөйлемейін, көп ұзартпайын, армандар картасының қалай жасалынатынын сіздерге айтып берейін. Үлкен үйіңізде, егер осыны көп қыздар осы сұрақты қояды, үйде мен қоя алмаймын дейді. Армандар картасын үйіме жаңағы іліп қоя алмаймын, бір портрет сияқты қоя алмаймын. Себебі мына армандар картасынан ұяламын дейді. Бір кісілер келіп күліп кетуі мүмкін, қиялы адамсың деп. Сондықтан бұны дәптерге де жазып қойға болады, өзіңіздің қойын дәптеріңізге. Басында мен осы 2000 жылдардың басында менде де кішкентай ғана үйім болған, сол жерде ұялып адамдардың көзіне түспесе екен деген сияқты оймен дәптеріме жазып жүретінмін. Қазір мен толығымен жалғастырамын. Әзірше бізде жарнаманың уақыты келіп қалыпты. Арнамыздан алыстамаңыздар. Құрметті көрермен, армандар картасын жасап жатырмыз. Ары қарай осы армандауда кейбір адамдар таңғалып жатады. Бұл адамдарға бір кейбір танымал адамдарға, немесе бір ерекше адамдарға, өзі бір бөлінген бір арнай адамдар болады. Жұлдыздар, өзінің бір қасиеті, немесе бір талантты болып туылған адамдардың ғана арманы орындалама деп қателесіп жатасыздар. Мен де сіз сияқты ауылда, мен де сіз сияқты көп балалы ана, сіз сияқты кішкентай ғана үйде осылай теледидарға қарап отырып армандадым. Сол арманыма бүгін жеттім. Сондықтан бұл бір белгілі бір қоғамдағы белгілі бір өлшеулі ғана адамдардың емес, барлығымызға, барлық қыздарға, қазір көріп отырған қандай да бір ауылдың, ауданның түбінде отырсаңыз да, сіздің арманға жетуіңізге барлық мүмкіндік бар. Мен ойлар едім, мен сізге мысал түрінде айтып берейін. Мысалы, сіз екі жол бар деп ойлайық. Сіз мынау қиын, тас, топырақ, тесік-тесік жол, ал біреуі түп-түзу жол. Мына жерде сіздің көлігіңіз қымбат, жақсы, дөңгелектері мықты сіздің көлігіңіз тұр. Ал мына жерде бір қисайған, ескі, жылы ескі, әрең жүретін, май ағып, тозып кеткен көлік тұр деп айтайық. Мына көлікте сіз тұрсыз. Мына көлікте керемет бір адам тұр деп ойлайсыз. Сіз ойлайсыз, бір байдың балалары, немесе бір мықты адамдар, таланттылар адамдардың ғана жолы болады деп. Мына жерде екеуіңіздің мақсатыңыз бір. Сонда сіз ойлайсыз, мына мықты адам мықты көлігімен, ол мықты болып туылған, ол талантты болып туылған, ол жаңағы керемет отбасында туылған, ол менен арманға бірінші жетеді деп ойлайсыз. Өйтіп ойласаңыз қателесесіз. Сіздің туылған жеріңіз бір облыстың, ауданының бір бөлімшесінде, бір жерде тұрсаңыз да, жылыңыз ескі болса да, жасыңыз 40-қа 50-ге келіп кетсе де, сіз қандай да болсаңыз, сіздің жолыңыз, мына бағдарыңыз, жүретін мақсатыңыз айқын болса, сіз мына керемет көліктерден, керемет адамдардан, керемет бай, ішінді мықты адамдардың балаларынан да сіз ең алғашқы болып мақсатыңызға, арманыңызға жетесіз. Сол үшін армандаңыздар, қыздар. Енді мен жаңа жарнамада кішкене жазып бастадым. 9 бөлікке бөлеміз. Бұл бөлікке бөлудің себептері, мына адамның өзінің өмірінде әртүрлісі бар. Байлықты ойлайды, атақ даңқты ойлайды, денсаулықты ойлайды, махаббатты ойлайды, балаларын ойлайды, саяхатын ойлайды. Барлығы бір-біріне бірі шатасып, жаңа біздің миымызда бәрі хаос дейді ғой, орысша айтқанда, болып кетпес үшін осындай 9 бөлікке бөліп қоясыздар. Мына жерде отбасы. Отбасы. Міне, 9 бөлікті тура осылай жазып алыңыздар. Байлық, атақ даңқ, махаббат, отбасы. Мына жерде мен, өзіңіз. Мына жерде балалар, балаларыңыз, ұрпағыңыз, немерелеріңіз. Мына жерде ілім, білім, үйрену. Бұл да өте маңызды адамға. Себебі адамның мына рухани жаңғыруы, қазір айтып жатқандай, рухани деңгейі мына басқа әлеміне өте көп әсер етеді екен. Одан кейін мына жерде сіздің қызметіңіз, шыныңыз, шеніңіз, қандай жұмыс атқарғыңыз келеді. Мына жерде саяхат. Саяхаттану дегенде адамға өте көп. Кеше бізде Қуаныш Шоңбай деген мықты іскер жігіт келді. Сол кісі айтады, бір әлемге барып келу деген, басқа бір шетелге барып келу деген бір институтты бітіргенмен пара-пар дейді. Сондықтан әрдайым өзіңіздің мына балаларыңыздың, өзіңіздің отбасыңыздың бір анаңызға да бір жақсылық жасағыңыз келсе, шетелге саяхатқа түрлі көрмеген жерлеріңізді барып көрсетіп кетсеңіз болады. Енді қараңыз, байлыққа не жазасыз? Қазіргі сіздің тауып жүрген өзіңіздің айлық жалақыңызды басында 2 есе, мен өзім осылай бастадым, басында 2 есе. Тіпті белгісіз бір басқа әлемдегі қиялыңыздағы миллиондарды жазудың қажеті жоқ.
2 есе ғана. Қазір мені 100 мың теңге тауып жүрсеңіз, 200 мың теңгені армандап жазып қойыңыз. Ай сайын менің несібем 200 мың теңге. Көп адамдар былай шатасып жатады. Өздерінің қиялдарында мен лотереядан миллион доллар ұтып алсам екен. Немесе менің ана Айнұр деген құрбым ақын сол кісі маған 200 мың теңге сыйлай салса екен. Немесе жаңағы мақпал маған бір сақина сыйлай салса екен. Немесе жаңағы бір туысқан ағам бар мықты қызметтестік сол кісі маған үй сыйлай салса екен деп осының бәрі қате түсінік. Себебі әр адамның өзінің несібесі бар. Сіздің несібеңіз сол кісіге бұрылып кетеді. Ол кісіге береді, беріледі. Жоғарғы әлемнен барлық адамға беріледі. Бірақ ол кісінің сол күні көңілі түспей қалуы мүмкін. Айнұрдың мысалы маған бергісі келмей қалуы мүмкін сол 200 мыңды. Маған келе жатқан несібе басқа кісіге бұрылып кетеді. Сондықтан әрдайым өзіңіз үшін сұраңыз. Әрдайым менің де бір несібем бар шығар. Менің де бір бала шағамның осы бөлініп тұрған бір несібесі бар шығар деп тек өзіңізге сұраңыз. Әр нәрсені қиялдап жаңағы лотереядан ұтып алсам екен, жеңіл ақша келсе екен, ондайды ойламаңыз. Маған берілген несібе, осы айда маған келіп тұрған ақша, мысалы сіз өзіңіздің қанша айына тауып жүрсіз, соны 2 еседен бастаңыз. Кейін 3 есе, 4 есе көбейе берсін, қазағымыз байы берсін. Одан кейін атақ даңқ. Бұл жерге не жазасыз? Қандай құрмет медальдарымен, қандай атақты, марапатты не алғыңыз келеді? Бәрін жазыңыз. Қазақстанның қандай сыйлығы бар? Өзіңіздің істеп жүрген кәсібіңізде қандай, мысалы, өзіңіздің бөлімшеңіздің бастығы болғыңыз келеді ма? Сіз қандай мадақтама, жаңа қағаздарын алғыңыз келеді? Бәрін осы жерге жазып қойсаңыз болады. Одан кейін махаббат. Бұл енді өте біздің қыз-келіншектерге өте керемет, ең маңызды деп ойлаймын. Себебі 30-да да, 40-та да, 50-де де қыздар қасына асқар таудай бір арқа сүйер азаматты аңсайды. Сондықтан махаббатты енді бәріңіз білесіздер. Өзіңіздің махаббатыңыз, жігітіңіз қандай екенін осы жерге қандай керек екенін жазып қойыңыз. Бір қыз жазып қойыпты, менің осы жігітім қоғамда жоғары орында болатын сондай жоғары жердегі жігіт болса екен деп армандаған екен. Сөйтсе жаңағы құрылысшы монтаж жасайтын да жоғары кран дейді ғой, мынандай биікте отыратын жігітке күйеуге шығыпты. Сондықтан егер сізге депутат керек болса депутат, әкім керек болса әкім, дұрыстап түсінікті қылып мына нәзік әлемге, біздің жоғарғы әлемге дұрыстап тиянақты жазыңыз. Отбасы. Отбасыңызға, өзіңіздің бүкіл отбасыңызға не керек? Қандай пәтер керек? Астанадан, Бәйтеректің жанынан, осындай ауданнан, Есіл ауданынан 5 бөлмелі, жылы. Негізі мына эзотерикада психологтар айтып жатады. Бөлменің санын, мысалы, сандарды жазуға керек жоқ дейді. 2 есеге, 3 есеге көбейтіп, себебі сіз 5 бөлмелі пәтер сізге армандап жазып қойсаңыз, 3 бөлмелі. Менің өзімде де сондай болған. Кезінде Алматыдан 2 бөлмелі пәтерім болса екен, 2 бөлмелі пәтерім болса екен деп қатты армандайтынмын. Содан бір күні 2 бөлмелі пәтерге кірдім. Сонда ойлап қоямын, тез арада, тез уақытта солай арманым орындалып кетті. Құдай ай, неге мен осы 3 бөлмені қасына 1 бөлме қоса салсам не болар еді деп армандап қалдым. Сондықтан жылы, таза, балаларыма ыңғайлы, мектептің жанынан, өзіміз сиятын, отбасыма ыңғайлы деп солай жазсаңыз, сізге мүмкін 3 бөлме емес, 5 бөлме де келе жатқан шығар. Сондықтан мына жерге өзіңіздің ойыңызды тиянақты жазыңыз. Ортасына осы жерге негізі мен қазір мына жазылатынын айтып жатырмын, қойын дәптерге қалай жазады. Егер суреттерді қойсаңыз, тіпті тамаша. Бұл суреттерді өзіңіздің портрет қылып төсегіңіздің қасына іліп қойсаңыз тіпті тамаша. Себебі мына адамда визуалды дейді ғой, мына визуалды. Бір жерде сіз келе жатасыз, тазалық сақтаңыздар деген жазуды көрсеңіз, тік тұра қаласыз. Бізде мысалы эфирде кіріп келген кезде эфир жүріп жатыр, тыныштық сақтаңыз дегенде, сіз қаншалық сөйлеп келе жатсаңыз да өзіңізге бір тоқтау қоя саласыз да тоқтап қаласыз. Сол секілді мына көз оқиды. Сіздің мына аузыңызбен отбасы деп оқымайсыз. Мына жерде бір әдемі үйдің суреті тұрса, сіздің көзіңіз суретке түсіреді. Мына фотоаппарат секілді. Суретке түсіреді, мына мидағы нейрондарға тез арада жетеді. Күнде таңертең сіз айтып, менде осылай 3 бөлмелі пәтер болса екен деп айтып жатпайсыз. Таңертең тұрасыз, суретке шақ еткізіп түсіресіз, бітті, миыңызға жазылып қалады. Сондықтан осыны суреттермен жасаған өте дұрыс. Одан кейін мен деген жерге, бұл жерге сіз өзіңіздің өте әдемі, өзіңізге ұнайтын бір 18 жасыңыздағы ма, бір сымбатты, шашыңыз сондай төгіліп тұрған керемет, денсаулығыңыз мықты кездегі суретті қоясыз өзіңіздің. Содан кейін қасына, менің денсаулығым мықты, мен өте әдемімін, сүйкімдімін, сұлумын, сүйіктімін, сүйе білемін. Қандай сөздерді өзіңізге керек күнделікті? Мен жаңа табыстымын, мен жетістікке жеткен адаммын деген сияқты сөздермен жазып қоясыз. Одан кейін балалар. Балалардың барлық жетістігін жазыңыз. Балаларыңыздың қандай мадақтама грамоталар алады, қандай гимназияларда, қандай керемет мектептерде оқығысы келеді, соның бәрін жазып суреттермен қойсаңыз болады. Ілім, білім.
Бұл да өте маңызды. Қандай ілімді үйренгіңіз келеді? Қандай білімді үйренгіңіз келеді? Барын, қандай кітапты оқығыңыз келеді? Соның бәрін жазып қойсаңыз болады. Бұл жерге жаңағы мына атақ даңқ деген жерге жаңа бізде телефон шалған Айнұрға көрермен бар екен. Сол кісі жазыпты жаңа Айнұрмен суретке түссем екен деп. Мен баяғыда осыдан 3 жыл бұрын ғой деймін. Айеке сізге айтқан сияқты едім, 3 жыл бұрын ғой деймін, осы жерге Айнұр Тұрсынбаеваның үйінен беш бармағын етін астауға салған етін жесем екен деп осы жерге Айнұрдың беш бармағы жаңағы астаумен етін суретін салып қойған қасыма. Сол арманым орындалып міне Айнұрмен күнде ет жеп жүрмін, бүгін палау жейін деп тұрмын. Сондықтан қыздар, бұның бәрі рас дүние. Енді қызмет деген жерге. Қызмет деген жерге өзіңіздің қызметіңіз жазасыз. Бұны егер сіздің күйеуіңіз, отбасыңыз болса, барлық өзіңіз жасаңыз. Себебі күйеуіңізге барып, ол күйеулер негізі бұндай затты түсінбейді. Біз нәзік әйел, мына әйелдер бұндай түсінбейді. Мысалы, Жандарбек келіп маған күліп отырған сияқты. Мына Құралай не айтып жатыр, не шулатып жатыр, бізге қашан кезек келеді деп. Сондықтан күйеулерге бұны айтпай-ақ қойса да болады. Кейін нәтижесін көрген кезде, әй, мынауың шын екен ғой, мынауың рас екен ғой деп, олар өздері таң қалып, сол кезде анауың біліп қоя сал, мүмкін болып қалатын шығар деген сияқты. Сондықтан күйеудің қызметін, мен көбінесе күйеудің қызметін осы жерге жазам. Күйеуім қандай жерде, қандай дүние істегісі келеді, соны ақырындап сұрап аламын да, біліп жүрем ғой, соны осы жерге жазып қоямын. Одан кейін саяхат. Қандай елге барғыңыз келеді? Жылына бір рет, мысалы, әрбір отбасы бір жерге демалып шыққысы келеді. Қазақстанның ішінде де көрмеген жерлеріңіз бар, мысалы, Өскемен, Тарбағатай, Сарыағаш, қай жерге барғыңыз келеді? Соның суретін қойып, қасыңызға қазір Photoshop деген керемет дүниелер бар, соны қойып жасақ қойсаңыздар болады. Құрметті қыз-келіншектер, бұның бәрі рас, бұның бәрі орындалатын дүние. Тағы бір айта кететін дүнием бар. Мен күнделікті осы тапсырма беріп жүргенім сіздерге, қыздар. Бір осы бүгінгі аффирмацияларды айта кетейін сіздерге. Жазып алыңыздар, күнделікті себебі аффирмацияларды жаттап жүріңіздер. Аффирмацияның не екенін де айттым. Алдыңғы эфирлерді біздің YouTube каналдан көріп отырсаңыздар болады. Осы Қазақстан арнасының бүгінгі аффирмация. Маған қажеттінің бәрі керек уақытында келіп тұрады. Маған қажеттінің бәрі керек уақытында келіп тұрады. Телефонға жазып қойсаңыздар болады, көзіңіздің алдына, бірінші экранына. Немесе айнаңызға жазып қойыңыз, армандардың бәрі орындалады, әсіресе менікі. Менің жолым болғыш, мен ақ жолтаймын. Негізі бізде мына қазақта өте бір жаман ба білмеймін енді, кейде жақсы қасиетте болып жатады. Біз өзіміздің туыстарымызға, апаларымызға бір үлкен дүниеден өтіп кеткенде апаларымыз, аталарымыз болса, соларға ұқсатып жатады. Мысалы, келіндер келіп жатса, мінезі жамандау болса, бір бұрынғы бір тәтеміздің, әпкеміздің, осы кісінің мінезі дұрыстамай жатса, осы келін соған ұқсайды деп, немесе кішкентай қызымызды өзіміздің бір қайын әпкелерімізге, абысындарымызға, немесе қайын енелерімізге ұқсатып жатамыз. Сол болмайды екен, психологтар түк болмайды дейді. Себебі бұл генная память дейді, орыстарда айтады, гендік жады. Бұл адамға солай жазылып қалады. Сіз қызыңыздың қазіргі өміріне, болашағына бағдарлама беріп жатасыз. Сен жаңағы әпкеңе ұқсайсың, сен ана бір ағаңа ұқсайсың деп ұлдарыңызға. Әр адам өзі индивидуум дейді ғой мына орыста. Әр адамның өз ерекшелігі бар. Әр адам ерекше. Біздің мына саусағымыздың әрбір мына басылатын таңбасына дейін әртүрлі. Сондықтан әрдайым қыздарыңызға, балдарыңызға сіздердің жолың болғыш. Сен ерекше адамсың, сен бақытты адамсың. Әркімге өз бағдарламасын жазып беріңіздер. Содан кейін тағы бір айтатын бүгінгі тапсырма баспалдақтан шығу әдісі. Бұны енді мен бұрыннан бері жасаймын. Лифтпен емес, баспалдақпен көтерілгенді ұнатамын. Жұмысқа кетіп бара жатқанда үйге кіретін кезде әр баспалдақ сайын алғыс айту. Себебі мына сіз А нүктесінен Б нүктесіне қалай жету керек деген сұрақ барлық адамдарды ойландырады. А нүктесі бүгініңіз, сіздің бүгінгі үш бөлмелі пәтеріңіз, сіздің бүгінгі бір тал балаңыз, сіздің бүгінгі жұмысыңыз. Ал сіз мына жерді армандайсыз, бес бөлмелі пәтерді, жаңағы керемет бір қызметті, қандай да бір атақ шенді армандайсыз. Мынадан мынаған қалай жетеміз? Бұл оп-оңай, бұны бәрі білет, барлық жерде ғаламторда да жазылып тұр, бірақ соны жасамайды екенбіз. Осыны жақсы әдетке қалыптастыру керек. Бұл алғыс айту. Күнделікті айту керек, соны айту арқылы әдетке айналдыру керек. Мен мұны қалай өзіме әдетке айналдырым? Баспалдаққа шығу арқылы. Әрбір баспалдаққа шыққанда рахмет, рахмет, ризамын, рахмет. Күнделікті баспалдақ қанша көп болады, соның бәріне сіз рахметті бүгініңізге. Жай ғана тілмен бірінші сыныптың оқушысының жаттап алған тақпағы сияқты рахмет, рахмет емес, кәдімгідей мына ішіңізден. Бүгін неге рахмет? Мына көйлекті киіп шыққаныма, бүгін мынандай эфирде тұрғаныма,
бүгін осындай палауды жеп жатқаныма, баламның күліп маған алдымнан жүгіріп шыққанына, күйеуімнің қасында күліп отырғанына, мен сүйікті болғаныма, өзіңіз тауып алыңыз, қандай, неге сіз бүгін алғыс айтуыңыз керек. Сондықтан күнделікті баспалдақтарды іздеңіздер, лифтпен көтерілмеңіздер, ол кәдімгі сымбаттылығыңызға да, өзіңіздің денсаулығыңызға да жақсы, және мына сіздің А нүктесінен Б нүктесіне көтерілуіңізге бірден бір себеп болады екен. Бізге байланысқан көрермен бар екен. Көрерменіміз бар ма? Алло, сәлематсыз ба? Үзіліп кеткен тәрізді. Ары қарай жалғастырайын. Ары қарай жалғастырайын. Жандарбек бізге қатты қарап отырған сияқты. Жандарбек, бүгінгі менің айтқанымнан сіз күліп отырсыз ба, жоқ? Қандай ой ойлап отырсыз, соны айтсаңыз, маған өте қызық болып тұр. Психологияға сенесіз бе өзіңіз? Жоқ, Жандарбекте күліп отқаннан кейін мен де сұрап жатырмын, Жандарбек, жалпы ғажайыпқа сенесің бе деп? Ғажайыпқа сенгенде енді әрекетке берекет дейді ғой қазақ. Сіз айтып жатқан дүниелерге емес, мен жаңа сіздің тоқтамай сөйлеп жатқаныңызға күліп жатырмын да, жұмыс не деген ауыр деп. Сондықтан әрекет еткен адамға міндетті түрде ешкімнің ақысы желінбей беріледі деп ойлаймын, адамның еңбегіне байланысты. Талабына байланысты, өзінің ризық несібесі беріледі деп ойлаймын. Көп рахмет, Жандарбек. Алдымызда біздің Жандарбек Бұлғақовпен сұхбат болады. Мақпалдың мекенінде арнамыздан алыстамаңыздар, бізде қазір жарнама.